Жылдам хабарнама. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, бізді тамашалауды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. 1,6 миллиардқа салынған мектеп ашылмай жатып жабылды. Алматы облысы Талғар ауданы Дәулет ауылына жаңадан салынған мектеп күрделі жөндеу қажет етеді. Мектеп саласында дұрыс оқымадық. Карантин басталды. Сосын ғибарат қабырғалары жарық пайда болып, еденіне түсе бастады, дейді ауыл тұрғыны Гүлайым Омарова. Нысанға тапсырыс беруші Талғар ауданының құрылыс бөлімі. 2017 жылдың 23 қарашасында Еламан ЖШС мен 1,6 миллиардқа келісімшарт жасалған. Мектеп құрылысы 2017 жылы желтоқсанда басталып, 2019 жылдың оқу жылына пайдалануға берілген. Оны жабдықтауға 71 миллион теңге бөлінген. Жолы болмаған мектеп тағдыры жайлы сайтымызда толығырақ біле аласыз. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.